Ұлт саулығының кепілі, салауатты өмір салтының тетігі спорт. Дегенмен елімізде сол спорт саласында сүрлеумен сіресіп, шешімін таппай сүрленген мәселе көп. Ең бастысы, тұтас жүйеде бірізділік жоқ. Спорт саласындағы жүйе система бірдей емес. 17 өңір болатын болса, 14 облыс, 3 республикалық деңгейде қала болатын болса, барлығындағы спорт басқармалар әкімшіліктегі бәрі жан жаққа тартып жатады. Біреу спортты дамытып жатады, біреу волейбол спорт түрін, біреу футболды дамытып жатады. Сондықтан да бір жүйе жоқ қалыптасқан. Ана облыстық деңгейдегі жергілікті бюджеттен бөлінген қаражатты әкімдер өз шешімімен қаржыландырып, спорттың қай түрін өзі жақса солай. Бұл дұрыс емес. Министрлік және жергілікті әкімдіктер қос тараптың әр спорт түріне деген көзқарасы мен қолдауы әр түрлі көп жағдайда. Сол себепті алдағы уақытта түбегейлі өзгеріс болуы мүмкін. Алдағы уақытта министрлік тарапынан, комитет тарапынан басым спорт түрлеріне өте үлкен мән беруіміз қажет. Қазіргі таңда республика бойынша 170-ге жуық спорт түрі бар. Соның 60-ы олимпиадалық. Елімізде дамып жатқан спорт түрлерін алдыңғы қатарға қойып, сол спорт түріне үлкен мән беріп, алдағы уақытта спорттың үлкен жетістігіне жетуге әбден мүмкін. Дегенмен дамығанына ғана емес, спорттың барлық түрін қатар қолдау керек дейді сарапшылар. Бөліп жаруға болмайды. Қаржылай демеудің әр қилы болуына байланысты, тіпті олимпиада ойындарында бар спорт түрлерінің өзі қиындыққа тап болып отыр. Бізге спорт кешені жетіспейді. Айтып отырмын ғой, жақсы спорт кешені әр қалада болса, одан да көп қыздар келетін еді. Және бапкерлерге айлықтар кішкене көтеру керек. Өйткені неге барлық спортшылар, мысалы мен спортпен айналыстым, спорттан кейін мен осы салада қалдым. Ол, мысалы, менің өмірім деп ойлаймын. Ал басқа спортшылар, олар басқа, мысалы, фитнес клубқа барып жұмыс істейді, басқа анаған барып жұмыс істейді. Өйткені бапкердің айлығы онша аз деп айтуға болады. Рас, қазіргі таңда елімізде жаттықтырушылардың мәртебесіне мән берілмей тұр. Жалақысы аз, қолдау кем. Ұстазы мықтының ұстанымы мықты деген қағиданы ескермей келеміз. Салдарынан кәсіби мамандардың қатары артпай отыр. Қазір спорттың әр түрі бойынша республикалық жарыстар жиі өтеді. Деңгейі дардай болғанмен заты тарыдай. Ұйымдастырылуы жүлдесі республикалық деген статусқа сай келмейді. Жалпы мұндай сайыстарды өткізу тәртібі қандай? Әр федерацияда аккредитациялық жүйесі бар. Аккредитациядан өткен республикалық аккредитациялық және өңірлік аккредитациялық федерациялар өткеннен кейін осы спорт дәл қандай бір спорт түрі бойынша жарыс өткізгенде сол федерацияның тікелей жауаптылығымен өтетін жарыстар өтеді. Қос республикалық жарысқа елдің түкпір-түкпірінен талант жастар келеді. Бірақ болам деген баланың белін буып, қаржылай қолдайтын да, қолдамайтын да жергілікті әкімдіктер бар. Жас спортшылар ата-анасы берген ақшаға сапарлап, сайысқа түсіп жүргені жасырын емес. Сонда жергілікті әкімдіктер балалардың жарысқа баруына қаржы бермеуге, бөлмеуге құқылы ма? Жергілікті атқарушы органдар құқықтары жоқ. Бала жасөспірім спорт мектебінде оқып жүрсе, ол жүйелі түрде мына жарыстарға дайындалып жүрсе, онда ол мемлекеттік тарапынан сол жарысқа қатысу керек міндетті түрде. Ал мемлекеттік тарапынан ол мына іссапар барған кезінде жол ақысы да, тұратын орында, тамақтануы да бәрі сол жерден көзделеді. Бірақ кейбір өңірлерде ондай әрине біз соңғы жылдарда болып тұрады ондай сұрақтар. Оны енді нақты жеке-жеке әрбір басын ашып дұрыстап қарау керек. Ол кезінде болады да, мысалы жасөспірім спорт мектебіне тыс тағы да жеке меншік, мысалы бапкердің ішінде бір секцияға барып жүрген кезінде содан аналы балалармен бірге жарыста барған кезінде ата-аналардан сондай жетпейтін қаражатты сұрап жүреді шығады. Расында ірі қалаларда, облыс орталықтарында жасөспірімдердің жарыстарға қатысуы әлдеқайда жеңіл процесс. Шалғайдағы, ауылдағы балаларға қиын. Ал қазақтың талай таланты сол ауылдан түлеп шықты емес пе? Ауылда көп біз бұқаралық спорттың көзқарасты бөлуіміз керек. Қазақ мықты балуандары, спортшылары шыққан жерлер бұл ауылдан. Біз де ауылдың баласы болатынбыз. Бүгінгінің аудандық спорт бөлімдерінде 3-5 миллион теңге бөлінеді бір жылға бюджеттен. Ол 3-5 миллионмен қандай спортта аудандық деңгейде? Аудандар бар, 80 мың, 100 мың халқы бар. Бұл қаражат
анау құмға сіңген суда болып кетеді. Кей мәліметтерге сүйенсек, Қазақстан премьер лигасындағы футболшылар жылына 55 миллион теңге жалақы алып, жарғап жүр. Қазақстан бұл көрсеткіш бойынша әлемде 25-ші, Еуропада 17-ші орында тұр. Яғни, әр футболшы айына шамамен 12376 долларды қалтасына басады. Кезінде ресейлік легионер Андрей Аршавиннің ресми жалақысы 1,5 миллион доллар, түрлі сыйақымен қоса санағанда 2,5 миллион долларға жеткен еді. 2016 жылы Ақтөбе клубы ойыншыларының жалақысы жарияланғанда Алексей Щеткиннің ай сайын 9 миллион теңге алатыны мәлім болды. Шаршы алаңда добымен долларды дөңгелетіп жүрген легионер миллионерлерді көбейте бергеннен осындай балаларды қолдаған дұрыс емес пе? Бүгін ертең болмаса да болашақта ел абыройын арқалайтын чемпиондар шықпас па еді? Қорыта айтқанда, қолдаушысы болмаса құлагер де озбайды. Ақшаны далаға емес, балаға шашатын кез келді. Азамат Бейбітұлы, Еркінжан Керімжан, мәселен.